Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың Германияға ресми сапары аясында екі ел қарым-қатынасын жаңа қарқынға көтеретін Берлин Еуразиялық клубы құрылды. Бұл институт қоғамдық саяси мәселелерді көтеріп, қазақ пен неміс тарапының сарапшы мамандарын, белді саясаткерлерді, кәсіпкерлерді үйістіру жолында жұмыс жасайды. Сапар барысында мемлекет басшысы осы елдің федералды сыртқы істер министрі Гидо Вестервеллемен және елдің бұрынғы канцлерінің орынбасары әрі сыртқы істер министрі қызметінде болған Ханс Дитрих Геншер мырзамен кездесті. Әлемдегі ең ірі тауар экспорттаушы алпауыт ел Германия, Қытай ғана алдын орай, бірақ сапалы неміс технологиясымен бәсекелесе алатын елдер кем деген. Германия өзінде жоқ шикізаттан көптен көш ілгері техниканы құрастырады. Ол үшін отын көзін, сирек металдарды сырттан сатып алады. Өйткені Алмания мұқтаж шикізат батыс Еуропа аймағында атымен жоқ. Үлкен қор шығыста шоғырланған Қытай, Ресей, Қазақ жерінде. Осы кезге дейін Еуропа елдеріне шикізатты сатып алу қиынға түскен жоқ. Ал қазір бәсеке күшейді. Сирек металдар нарығына шығу, тиімді бағамен сатып алу оңай шаруа емес. Бұл ретте Германия Қазақстанмен стратегиялық әріптестік орнатпақ. Әрі алғашқы қадамды өзі жасады. Ұзақ мерзімді әріптестіктің арқасында батыс экономикасына шикізат келеді. Батыстағылар Қазақстан жеріндегі мұнай мен газ, сирек кездесетін минералдарсыз өз экономикасын өсіп өркендемейтінін жақсы түсініп отыр. Германияның федералды канцлері Ангела Меркель қазақ басшысын елге арнайы шақырды. Өйткені Қазақстан сенім артуға болатын ел. Қол қойылатын құжаттардың маңызына қарап, Германияның Қазақстанмен әріптестікке үлкен үміт артатынын аңғару қиын емес. Германия шикізатқа зәру болса, бізге технология керек. Қазақстан жыл сайын 1,5 миллиард баррель мұнай өндіреді. 5 жылдан кейін бұл көрсеткіш 2 еселенеді. Шикізатты шикілей жөнелткеннен ұқсатып барып саудалаудың пайдасы көл көсір. Сондықтан бізге бірінші кезекте бірлескен өңдеуші кәсіпорындар құру керек деді мемлекет басшысы. Екінші бағыт немістер шілігін шағып майын ішкен сала көлік өндірісі. Біз ұзындығы 1,5 шақырым темір жол бағытын салып жатырмыз. Жылына 2,000 шақырым автокөлік жолын төсейміз. Елде қолжетімді баспана тұрғызу жобасын қолға алдық. Осы салаларға инвестиция қажет. Дәрі-дәрмектің 80% сырттан сатып әкелгендіктен дәріні өзімізде өндірген тиімді. Өткен жылы 30 миллион тонна астық жинадық, оның 12 миллион тоннасын сыртқа экспорттау үшін ауыл шаруашылығы көліктері керек. Неміс компаниялардың бізде комбайндар құрастыру ісін қолға алуына болады. Егер ниет болса, біз мемлекет қаржысын тарта отырып, 50-50% немесе 30% үлеспен жобаға қатысуға дайынбыз. Инфрақұрылым қалыптастыруға, салық жеңілдіктерін беруге әзірміз. Инвестор ішкі жағдайы тұрақты, инвестициялық ахуалы тартымды, сенімді елді таңдайды. Бұл ретте қазақ елінің әлеуетін Еуропа елдеріне таныстыратын Берлин Еуразиялық клуб ашылды. Клуб экономикалық мәселелерден гөрі қоғамдық саяси тақырыптарға көбірек көңіл бөледі. Институт тек қазақ неміс әріптестік бағытында ғана емес, бүтіндей Еуропа елдері мен Азия елдерінің арасында ашық диалог алаңын құруды діттеп отыр. Әрі еуразиялық идеяны қуаттайтын саясаткерлердің басын біріктіреді. Біз тұрған ғимараттың 90 жылдық тарихы бар. Кезінде кеңес әскері Берлинге басып кіргенде басы бүтін қалған ғимараттардың бірі осы. Сыртқы көрінісі сұрқай, ызғарлы көрінеді. Немістер мұндай ескі ғимараттарды сол күйінде сақтап қалуға тырысады, өйткені тарихына тап тұйнақтайды. Берлин Еуразиялық клубының 2 айда 1 мәрте өтетін отырысы осы тарихи ғимаратта болмақ. Мемлекет басшысы елдің федералды сыртқы істер министрі Гидо Вестервеллемен және Германияның бұрынғы вице-канцлері кезінде сыртқы істер министрі болған Ханс Дитрих Геншер мырзамен кездесті. Және қазақстандық нарыққа көз тігіп отырған неміс кәсіпкерлерінің, депутаттардың, журналистердің сауалдарына жауап берді. Көпті қызықтырғаны қазақ-неміс қарым-қатынасының келешегі, Қазақстанның алдағы 10 жылдағы даму бағыты мен елдегі демократиялық құндылықтардың сақталуы. Сырткөз Қазақстанды демократиялық бағытқа баяу қозғалып келе жатыр деп сынайды. Бірақ біздің демократиялық жолға бағыт алғанымызға бар болғаны 20 жыл. Ал сіздер бұл мақсатқа жүздеген жыл жұмсадыңыздар. Біз сіздердің түсініктеріңіздегі демократияға жету үшін қадымдап келеміз. Біздің парламентке 3 партия кірді. Бұрын 1 партия ғана болатын. Айталық Сингапурде қашаннан да 1 партия салтанат құрып келді. Жапон елін 55 жыл 1 партия биледі. Сіздерде де бір партияның 20-30 жыл билік еткеніне мысал келтіруге болады.
қалай болғанда да біз нағыз демократияны құратын боламыз. Берлинде болашақ бағдарламасы аясында ондаған шәкірт білім алып жатыр. Жастар да екі ел әріптестігінің келешегіне үлкен үміт артады. Көптеген студенттер қазір шетелде оқып жатыр, сіздер білесіздер. Тек қана Европада ғана емес, сонымен қатар ақшта, Ұлыбританияда оқып жатыр, Австралияда, елдің түкір-түкірлерінде оқып жатыр. Мен өте үлкен сенімдемін, жаңағы Қазақстанның студенттері өздерінің атын көрсетіп, Қазақстанның атын шығарып шетелдерде сондай атсалысып жатқандарына. Қазіргі таңда осы Гумбольдт университетінде неміс студенттері қазақ тілін оқып, қазақ тіліне деген қызығушылықтарын арттыруда. Өзім болашақ шәкіртақтың түлегі ретінде қазақ тілін сабақ беру мен үшін бір үлкен мәртебе. Жайнагүл Төлеміс, Дархан Әлібек, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Берлин, Германиядан.